Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен мөлдір. Бүгін біз шоперге сурет салатын боламыз. Бояу матаның екінші жақ бетін бүлдірмес үшін ортасына қағаз қойып аламыз. Алдын ала матаны жуып, кептіріп үтіктеп аламыз. Өзімізге ұнаған суретті таңдап, салып аламыз. Мен бүгін осындай сурет салатын боламын. Суретті салып аламыз. Одан кейін краскамен бояймыз. Тек қана арнайы матаға сурет салуға арналған красканы қолданамыз. О, краска жақсы сақталады, жуғанда да кетпейді. Мен декола краскасын қолданамын. Краска кепкеннен кейін үстінен тағы да бір слой бояп шығамыз. Түстер анық, қанық болып шығу үшін. Және де 24 сағат кептіреміз. Кепкеннен кейін сурет жақсы сақталуы үшін үстінен жұқа мата қойып үтіктеп аламыз. Содан кейін 2 күннен кейін жуа беруге болады. 2 күнге дейін жумау қажет. Міне суретіміз дайын. Сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет. Менімен бірге болыңыздар.